Қазіргі таңда Сарыөзек гарнизоны әскери қызметшілері арасында қазақтың ұлы тұлғасы, әлемге танымал болған Абай Құнанбаевтың 180 жылдық мерейтойына арналған үлкен шығармашылық кештер өткізілді. Бұл кешіміздің қадірлі қонағы болып аудандық ішкі саясат бөлімінің өкілдері, сонымен қатар өзіміздің Ауған соғысының ардагерлерінің қатысуыменен ой пікір талас арқылы Абай Құнанбаевтың жеткен жетістіктері, Абай Құнанбаевтың өткен өмірі, жолы, қазіргі таңда бүкіл әлемге беріп отырған үлкен ұлы тұлға екендігін танымал еттік. Жалпы тыңдаушылар, қатысушылардың тарапынан барлығы мақтан тұтатындығы, Абайдай болуды аңсайтын, Абайдың шығармашылық кешіне дәнті риза болғандығына көзіміз жетті. Абай бабамыздың шығармашылық іс шаралары өркендей берсін.